Пари Матч және Про Хоккей Лигасы жеңіске қуатталған. Сарыарқа Номад жартылай финал және бірінші ойын Қарағанды аренада өткен болатын. Алғашқы минуттан Сарыарқа ойыншылары өте белсенді болды. Жүйелі шабуылдар ұйымдастырып, қос қапталдан қыспаққа алып, бүгінгі кездесуде бірінші болып есепті ашқан еді. Бұл жерде Эрик Алдабергеновтың нәтижелі пасынан кейін Анисимов есепті ашты және алғашқы голдың авторы атанған болатын. Бұл енді бірінші кезеңде соғылған шайба, тағы да бір қайталап көрейік. Оң қапталдан қақпаға қарай бағытталған шайба және есеп ашылды. Бұл жерде қақпашы Андрей Шотов барлығын дұрыс жасады, жақын бұрышты жапты. Алайда екінші соққыға тосқауыл болмады. Бұдан кейін есепті еселеген Герман Шапарев, Руслан Демин нәтижелі пас берген болатын. Ал барлығын бастап берген Денис Каратаев болатын. Тағы да бір қайталап көрейік. Оң қапталмен жалғасқан шабуыл. Руслан Демин қарама-қарсы бағытқа және өте жойқын соққымен бұл шабуылға нүкте қойған Герман Шапарев болатын. Осылайша 2-0 есебімен бірден Сарыарқа ойыншылары алға шықты. Және Номад ойыншылары да бірінші кезең түгесілер тұста еш еңсетікпей алды. Бұл бірінші кезеңнің өзінде осылайша жігіттердің жүйке сыр беріп өзара жұдырықтасып алды, күресіп алды және төрешілер де дер кезінде араласып үлгерді. Номад ойыншылары еш еңсетіктеді және есепті бір шайбаға қысқартқан сәт Дмитрий Гурков бұл жерде бірден шабуылға сол қапталдан қосылды және таяқшасын созды да Денис Каратаевтан айласын асырып кетті. Самат Данияр және Михаил Рахманов бұл жерде нәтижелі пас берген болатын, шабуылға дем берген болатын және бір шайбаны осылайша қысқартты. Бұдан кейін алма-кезек шабуылдар болды, бірақ Номад ойыншылары өте жүйелі шабуылдар ұйымдастыра білді. Және екі команда тарапынан осылай қақтысқан сәттер де өте көп болды. Таяғымен шалған үшін бұл жерде Рахмановты қақпалдында шалып қалған болатын және 2 минуттық айыбын өтеді бұл жерде Сарыарқа ойыншысы. Ал қақпалдында қарбаласқан сәт және артық құрамда өнер көрсеткен Сарыарқа ойыншылары бұл жерде есепті Номад ойыншылары теңестіріп кетті. Және 2-2 артық құрамда соғылған болатын Максим Мұхамедов таразы басын теңестіре білді. Және осылайша екінші жалпы бірінші кезеңнің өзінде таразы басы теңестірілді. Есеп 2-2. Екінші кезеңде екі команда тарапынан соғылған голдарды көрмедік. Және үшінші кезең нәтижелі болды десек болады. Ол Номад ойыншылары үшін екінші кезеңде екі команда ойыншылары барын салып өнер көрсеткенмен таблодағы есеп өзгерген жоқ. 2-2 соғылған голдарды көрмедік. Номад ойыншылары жалпы мінекей Батырлан Мұратов шабуыл шебінде әдеттегідей өте белсенді ойыншылардың бірі және күштік әдісті өте екі команда тарапынан ойыншылар жиі қолданды. Бірақ бұл эпизодта Саян Данияр екпінмен келіп қаққан болатын және төреші бұл эпизод үшін ешқандай айып белгілеген жоқ. Бұл енді соғылған гол 18-ші нөмірдегі Батырлан Мұратов үшінші шайбан соққан болатын. Денис Каратаев жақын бұрышты жапқанымен бұл соққыға тойтарыс бере алмады. Сол қапталдан басталған шабуыл өте жылдам әрі жүйелі шабуыл ұйымдастырды. Осылайша 2-3 есебімен үшінші кезеңде алға шықты. Бұдан кейін Сарыарқа ойыншылары әлбетте барын салды және Петрис Кудра үзіліс алды, тактиканы өзгертуге тырысты. Алайда үшінші кезең түгесілер тұста қақпашын алып тастаған еді. Бұл енді өзара осылайша қақтығысып қалған сәттер. Бұл үшін төреші ешқандай ескерту берген жоқ. Сарыарқа сапындағы ойыншылардың бірі жарақат алып қалды және Арсений Борисовқа қарсы осылайша күштік әдісті әдемі қолдана білді. Үшінші кезеңнің соңғы минуттары Денис Каратаев қақпаны бос тастады және 6-шы ойыншыны алаңға шығарғанымен қарымта шабуылдардың бірінде
Номад ойыншылары бүгінгі кездесуге нүкте қойған болатын. Кирилл Казаков бұл жерде Максим Мухамедовтың берген пасын голға айналдыра білді. Қақпа бос болған еді. Осылайша 4-ші шайбаның авторы атанды және Номад ойыншылары жартылай финал бірінші ойында жеңіске жетті. Дегенмен ертең екі команда арасында қарымта матч дәл осы Қарағанды аренада өтетін болады. Екінші ойын Астана уақыты бойынша 17:00-де басталады дейді. Жалпы статистикаға көз жүгіртіп өтейік. Қақпаға жасалған соққылар 28-34, Номадтың басымдылығы, шайбаға талас 37-41, тағы да Номад басымдылығы және артық құрамда бір рет гол соғылған болатын, ал айып уақыты 6-6. Қорытынды есеп 2-4, жалпы серияда бірден үлесепмен Номад ойыншылары алға шығып отыр.